Цвети, мой край родной, цвети, мой Казахстан, живи мечтой одной, красив твой величавый стан. Шумные реки, высокие горы, бескрайние твои земные просторы, озера и степи, густые леса — все это и есть мой край у тебя. Поэты великие тебя воспевали, природу твою они описали, но словом не выразить сущность твою. За это тебя, мой край, и люблю. Тебя я запомню на долгие годы, твой ветер порывистый, горные воды, как от озер отражается заря, и как весной цветут поля. Я ни на что тебя не променяю, ты будешь долго жить, я это знаю. Цвети и дальше, процветай, тебя люблю, родной мой край. Уважаемые казахстанцы, поздравляю всех с Днем Независимости. Желаю процветания нашей стране и всем благополучия. С праздником! Сәл аялдап, тағзым етпей бұл алаңдан өтпеңдер. Желтоқсанда ызғырықтан тітіркеніп көкпен бел. Бұл жер қалқам, асқақ рух жарлысы өткен жер. Қайт оянған ұлт намысы қызылғанға бөккен жер. Ертесейген ару қызды шаштан сүйреп тепкен жер. Жатты мұңда естен танып күзге айналған көктемдер. Алаң шетін қоршап тұрған шыршаларға ала көк, жас бүлдіршін сезіміңді жанар етіп қарап өт. Сол арадан сатқындықта елестейді қара бет. Қара беттің көбі бүгін даратуға дара бет. Жас бүлдіршін мұз құрсанған шыршаларға қарап өт. Заманыңның жеңісі мен жеңілісін санап өт. Ұлттың бағы жанарма екен, хас тұлпары нары жоқ. Ал біреулер намысы жоқ, жігер қауқар қары жоқ. Кемсітпекші желтоқсанның жалан аяқтары деп. Жоқ, кешегі сын сағатта көкірегінде жаны бот. Тұрған солар аяз сорған қызыл беттің ары бұл. Дәуірінің тауығына шашылмаған тары бұл. Тірліктегі әрісінің жаңғырығы болады. Бұл табиғи жасырыңдан өзгеріссіз қалады. Созанға сай сені бақыт не сор іздеп табады. Дүниені дүр сілкінткен жас толқынның саналы. Данқын ешкім бүркей алмас, оны да еске салады. Желтоқсанның бас аланы, қайсар рух аланы. Көк байрағы желбіреген, тәуелсіз еліміздің тәуелсіздігі баянды болғай. Тәуелсіздік бәрінен қымбат. Ұлтымыздың ұлы қастерлі тәуелсіздігіміз барша жұртымыздың патриоттық рухымен асқақтай берсін. Тоңдырды мені, тоңдырды сені, желтоқсан жері ызғырды. Кешір, етігім шешілмейді, қанмен қатып қалған.